Ақмол аймағында ірі құс фабрикасы мен көптеген май зауыттары бар. Соған қарамастан Көкшетауда жұмыртқа, өсімдік майы, сүт өнімдері мен жарма түрлерінің бағасы шарықтады. Происходит некоторое повышение цен. Бағаның біршама өсуі байқалады. Бұл кей жерлерде тасымалдың дұрыс жүрмеуінен болуы мүмкін. Тесінше жеткізушілер бағаны көтереді. Облыс аумағынан тыс өлкелерде шығарылатын тауарларға өндірушілер бағаны көтерді. Мәселен, күнбағыс майын өндіретін Өскемен май зауыты өнімін 600 теңгеден жоғары бағамен ұсынуда. Тесінше бұл дүкен сөресіндегі бағаға әсер етуде. Сатушылардың айтуынша бағалар ең алдымен өндірушілерге, кейін жеткізушілерге байланысты. Мысалы, сиыр еті нарыққа килограммы 1,5 мың теңгемен жеткізілуде, ал базарда 1800 теңгемен саудалануда. Ал өсімдік майының құны көкшетаулықтар арасында үлкен резонанс тудырды. Это масло, оно не готово. Облыстағы май өнімдері шикізат түрінде экспортқа бағытталған, сондықтан біздің өңірде өсімдік майының таза тамақ өндірісімен Сандықтау, Атбасар аудандардың кәсіпорындары ғана айналысады. Аршалдағы Еңбек бір өндірісі, Зерендідегі Блиц терминал серіктестігі, бұл дайын өсімдік майын өндіретін кәсіпорындар. Бұлардың да бағасы өсуде, бірақ нарықта айтарлықтай үлесі жоқ. Облыстық кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасы атап өткендей, әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасына мониторинг тұрақты түрде жүргізіледі. Дегенмен олар рұқсат етілген шекті бағалардан асыра сатқандарды анықтамаған. Айсәуле Сезбек, Аслан Абуталипов, Шамбыл Балтаев, Тархан Мұжыбаев, Көкше, ақпарат.